300-ге жуық қызметкері коронавирус жұқтырған Алматы қаласының орталық ауруханаға қатысты тексерісі аяқталды. Бұл туралы басқа емес денсаулық сақтау министрінің өз әлеуметтік желіде жазба қалдырды. Елжан Біртанов медициналық ұйымдағы індеттің таралуына қатысты тексеріс нәтижесінде белгілі болған кемшіліктерді алдағы уақытта қайталамас үшін тиісті шаралар қолға алынатынын жазған. Тіпті бұл қадамдардың орындалуын қадағалау үшін орынбасары Людмила Юрабекованы Алматыға жібермекші. Ал тексеру қорытындысы прокуратураға жөнелтіліпті. Прокурорлардың кесіміне сәйкес бірлескен шешім қабылданбақ. Сондай-ақ министр аурухананың жұмысын қалпына келтіруді тапсырған. Алматы әкімдігі көп күттірмей 1 маусымға дейін 143 медициналық қызметкер қайтадан жұмысына кірісуге дайын екенін мәлімдеді. Қалған мамандар 1 маусым мен 15 маусым аралығында науқастарды емдеуді бастамақ. Әкімдік таратқан ақпараттарда аурухана ішінде вирус анықталған кезде 10 қызметкер жұмыстан өз еркімен шығып кетті делінген. Ал індет жұқтырған үшін жалақыға қосымша төленетін үстемақы бойынша шешім жуық арада шығады.